армысыз көрермен, эфирде 24 кезет арнасының жаңалықтары жариашы мен Алия Шермағамбет. Мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаев, Пәкістан премьер-министрі Шахбаз Шарифті Пәкістанның тәуелсіздік күнімен құттықтады. Құттықтау жеделхатында президент Пәкістанның өз мемлекеттілігін нығайту және өркениетті қоғам құру ісінде елеулі табысқа жеткенін атап өтті. Мемлекет басшысы еліміздің Пәкістанмен арадағы ынтымақтастықты одан әрі дамытуға ниеттенгенін жеткізіп, премьер-министрдің жауапты мемлекеттік қызметіне табыс, ал Пәкістан халқына бейбітшілік пен бақ-береке тіледі. Мемлекет басшысы Үндістан президентіне де құттықтау жеделхатын жолдады. Қасым Жомарт Тоқаев Драупади Мурмуды Үндістанның тәуелсіздік күнімен құттықтады. Президент Үндістанның елеулі экономикалық жетістіктерін әлемдегі бейбітшілікті нығайту және орнықты даму ісіндегі рөлін атап өтті. Сонымен қатар, екі ел арасындағы шынайы достық пен өзара қолдауға негізделген ұзақ мерзімді ынтымақтастықтың одан әрі нығая беретініне сенім білдірді. Қасым Жомарт Тоқаев Драупади Мурмудың барлық бастамаларына табыс, ал достас Үндістан халқына бақ береке тіледі. Келер жылы ел экономикасы 5,6% деңгейінде өсім көрсетеді, ал инфляция 7,5%-ға дейін төмендейді. Үкімет осындай болжам жасап отыр. Бұл жайында министрлер кабинеті президентпен өткен кеңес барысында мәлімдеді. Елдегі экономикалық жағдай талқылауға премьер-министр Олжас Бектенов, президент әкімшілігінің басшысы Айбек Дәдебай, ұлттық банк төрағасы, жоғары аудиторлық палатының төрағасы, үкімет мүшелері және басқа да лауазымды тұлғалар қатысты. Отырыс барысында Қасым Жомарт Тоқаевқа негізгі әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштері республикалық бюджеттің биылғы 7 айдағы орындалуы және 2025-2027 жылдарға арналған республикалық бюджет жобасындағы макроэкономикалық параметрлер жөнінде баяндалды. Президент үкіметке көлеңкелі экономикамен күрес шараларын күшейтуді, бюджеттік шығындарды реттеудің нақты механизмін енгізуді, сондай-ақ макроэкономикалық көрсеткіштерді болжау сапасын арттыруды міндеттеді. Батыс Қазақстан облысында су тасқынан зардап шеккендерге арнап 775 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Оның 401-і аудандарда бой көтерсе, 374-і облыс орталығында салынуда. Күні бүгін Бөрлі ауданында 60, Сырымда 14, Бәйтерек ауданында 6 үй тапсырылды. Ал қалған үйлерді 1 қыркүйекке дейін пайдалануға беру жоспарланған. Бүгін премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев салынып жатқан үйлерді аралап, құрылыс сапасын тексерді. Анықталған ақауларды уақытылы түзеуді қатаң ескертті. Қаратөбе ауданы Қоржын ауылында болған кезінде құрылыс қарқынын арттырып, қосымша жұмыс күшін тарту керектігін айтты. Ал Орал қаласында мердігерлермен кездесуінде жаңа ақшам аудандарға жол салып, су, жарық, көгілдір отынды кешіктірмей қосуды тапсырды. Құрылыс жұмыстарын тамыздың 26-27-леріне қарай толық тәмамдау керек. Үйлердің ішін жуып тазалап кіру үшін су, газ құбырларын алдын ала қысыммен тексеріп алыңыздар. Келістік қой. Қазір қаржыландырудан еш проблем жоқ, сондықтан ауа райы бұзылып кетпесе, сол мерзімге үлгересіздер деп ойлаймын. Көкшетаудағы ауыл шаруашылығы техникаларын құрастыратын зауыт өнімнің отандық үлесін арттыруда. Қазір комбайн бөлшектерінің 30%-ден астамы өндіріс ошағында жасалады. Жалпы зауытта жылына 2,5 дана техника құрастырылады. Ал келер жылы тағы бір цех іске қосып, өндіріс қуатын еселеуді көздеп отыр. Дамир Мамақов осы зауыт ашылғалы бері еңбек етеді. Ол алғашында қарапайым слесір болып жұмыс істеген, кейін 5 жылдың ішінде біліктілігін шыңдап, участок шебері атанды. Техника құрастыруда да білікті маман алдына жан салмайды. Трактор енді аз уақыт алады. Енді жоқ дегенде, енді басынан бастап тракторды комплектующийден бастап жинаса, мелкий узловой сборка деп атаймыз біз оны. Бір күн комбайн көп ол. Комбайн уақыты 3-4 күн. Өндіріс ошағында 350-ден астам адам жұмыс істейді. Олардың барлығы дерлік жергілікті тұрғындар. Қызметкерлер өз жұмысына асқан жауапкершілікпен қарайды, өйткені техниканың маңыздылығын жақсы түсінеді. Біздің қазір істеп жатқан жұмыс өте маңызды, өйткені қазіргі таңда техника деген аз, ескі. Барлық техника ескеріп қалған, сол техниканың ескілігіне қарағанда көп өзі мекемелер, ауылдағы ауыл шаруашылықтар өздерінің алдына қойған мақсаттарын орындалмайды. Сондықтан қазіргі міне мына техника келіп отқан, жаңа техника өте үлкен үлесі
бағасы да тиімді қазіргі уақытта. Қазір зауыттағы жұмыс қыза түскен себебі алда астық жинау науқаны келе жатыр. Яғни комбайндарға сұраныс күшейеді, сондықтан қандай жағдай болмасын өндірісті тоқтатуға болмайды, дейді мекеме директоры. На сегодняшний день вот активно. Қазіргі уақытта зауыт толық қуатта жұмыс істеп тұр. Техникаға сұраныс көп. Оның үстіне жеңілдетілген қаржыландыру бағдарламасы аясында бізге жан-жақтан тапсырыстар көптеп түсіп жатыр. Яғни мына техниканың бәрі және алдағы құрастырылатын комбайн, тракторлар 2-3 ай бұрын сатылып қойған. Келер жылы өндіріс ошағында тағы бір цех іске қосылады. Өндіріс қуат артып, 100-ге тарта жаңа жұмыс орны ашылады, деп жоспарланып отыр. Жалпы былтыр өңірде 531 комбайн құрастырылған. Осылайша елде жасалатын комбайндардың тең жартысы Ақмола облысының үлесінде, деп айтуға болады. Бұдан бөлек 2000-ға жуық трактор мен 700-ден астам жүк көлігі де құрастырылды. Абзал Балтабаев, Виктор Полянный, Көкшетаудан, 24 кезет. Түркияның ауыл шаруашылығы техникаларын өндіруші ірі компаниялары да Қазақстанда зауыт салуға ниетті. Анкара және Конья қалаларында Қазақстанның ауыл шаруашылығы министрлігі делегациясымен кездескен түркиялық кәсіпкерлер осылай деді. Әсіресе егістік алқаптарын суару техникаларын шығаратын компаниялар Қазақстан нарығына кіруге мүдделі. Елімізде суды тиімді пайдалану жағы дұрыс жолға қойылмаған. Тамшылатып және жаңбырлатып суару әдістерін кеңінен қолдану арқылы мол өнім алуға болады, дейді мамандар. Бүгінде түркиялық инвесторлардың қатысуымен Қызылорда және Атырау облыстарында егістік суару құрылғыларын шығаратын зауыт салу жұмыстары басталып кетті. Қазақстанда компаниямызды ашып, зауыт салу жұмыстарына кірістік. Біз тек зауыт салып қана қоймай, тамшылатып суару технологиясын жергілікті шаруаларға үйрету мәселесінде қолға аламыз. Себебі Қазақстанда суды тиімді пайдалану мәселесі өзекті. Бұл тұрғыда бізге ауыл шаруашылығы министрлігі де жергілікті әкімдік те жан-жақты қолдау көрсетіп отыр. Қазақстанда 2019 жылында Қазақстанға 2019 жылдан бері егістік алқаптарын суару техникасын сатып келеміз. Енді Атырауда бір зауыт салуды жоспарлап отырмыз. Келесі жылы зауытымызды ашып, өндірісті сол жақта жасамақпыз. Қазақстан мемлекеті тарапынан жергілікті өндірушілерге жеңілдіктер көп. Осыны пайдаланып, зауытымызды сол жақта ашып, көршілес елдерге де техникамызды сатамыз деген ойдамыз. Еуропа мен Америкадағы энергетикалық дағдарыс әлемде атом энергетикасын дамытуды қолдайтындардың көбеюіне әсер етті. Бұл туралы Radiant Energy Group компаниясының өкілі Ричард Олингтон айтты. Оның сөзінше, Орталық Азиядағы атом энергетикасын қолдау деңгейі Франция, Ұлыбритания немесе ақш сияқты осы сала дамыған елдерге қарағанда едәуір жоғары. Компания 20 елдің тұрғындары арасында сауалнама жүргізді. Нәтижесі келесі материалда. Атом энергетикасын пайдалануды қолдайтындар оған қарсы азаматтарға қарағанда 1,5 есе көп. Radiant Energy Group энергетикалық компаниясының бастамасымен жүргізілген сауалнама бұған дәлел. Зерттеуге алынған 20 елдің 17-сінің халқы атом энергетикасын қолдайды. Сауалнамаға қатысқандардың жартысына жуығы осындай энергия көзін құптайтынын айтқан. Энергетикалық консалтингтік компанияның басқарушы серіктесі Ричард Олдингтон Орталық Азиядағы атом энергетикасына қатысты өз ойымен бөлісті. Орталық Азия елдеріндегі атом энергетикасын қолдау деңгейі Франция, Ұлыбритания немесе ақш сияқты атом энергетикасы дамыған елдерге қарағанда едәуір жоғары. Бұл Қазақстанға шешім қабылдауға сенімді негіз бола алады. Сондай-ақ жұртшылықтың атом энергетикасы туралы неге мұндай пікірге ие екенін түсіну маңызды. Көбірек қолдау алу үшін үкіметтің атом энергетикасын қалай дамытып және құрылысы қалай болатынын талқылауы керек. Зерттеуден мынадай қызықты деректерді байқадық. Ресей мен Қытайда ядролық энергетиканы әйелдер өте белсенді қолдайды. Осы салада жұмыс істегендіктен олар бұл бағытқа ерекше қызығушылық танытады. Ал ядролық энергетика туралы халықты ақпараттандыру үшін бұл елдерде атом электр станцияларына экскурсиялар жүргізіледі. Атом энергетикасын талқылауға ерлер де әйелдер де қатысуы маңызды. Бұл жұртшылыққа екі жақтың да пікірін тыңдауға мүмкіндік береді. Қазақстанда да неғұрлым көп ақпарат болса, соғұрлым халық өз елінде атом энергетикасын даму мүмкіндігіне сенеді. Адамдар Ақтаудағы зерттеу реакторлар мен ескі атом электр станцияларын көргенде бұл саланың қайта жанданатынына қатысты ойы өзгереді деген пікірдемін. Қазақстанның ядролық қоғамы төрағасының пікірі де халықаралық мамандардың ойымен тоғысады. Сарапшы халық атом электр станциясы туралы көбірек білуі керек деп есептейді. Атом энергиясы және оның денсаулыққа әсері туралы қате түсініктер адамдарда радиофобияны тудырады. Сондықтан нақты сараптамаларға сүйеніп талдау жасаған абзал.
Почему он сегодня сейчас нужен? Қазақстанның энергия тұтыну көлемін алып қарасақ, бүгінде біз электр энергиясының 10%-ға жуығын импорттаймыз. Бұл өнеркәсіпті дамытуда кедергі. Мысалы, сіз зауыт салғыңыз келсе, оған қажетті жағдай жасау қиын болады. Сондықтан осындай қуат көзі керек. Экологиялық жағынан алсақ, күн энергетикасы атом энергетикасына қарағанда 5 есе, ал жел энергетикасына қарағанда 3 есе нашар. Көмірден алынатын қуат атом генерациясына қарағанда экологиялық тұрғыдан 100 есе нашар. Өйткені атом генерациясында зиянды қалдықтар жоқтың қасы. Сондықтан қорқудың еш қажеті жоқ. Қазақстан бұл бастамада жалғыз емес. Қазір Түркия, Египет, Бангладеш және Өзбекстан атом энергетикасында алғашқы қадамдарын жасап жатыр. Бұл мәселелерде Халықаралық атом энергиясы агенттігі барлық мемлекеттерге көмектеседі. Ал дүниежүзілік ядролық операторлар қауымдастығы әлемдегі бүкіл ядролық қондырғылардың қауіпсіздігін бақылайды. Өмір сүру үшін бірінші кезекте қуат керек. Ал атом энергетикасы болашақта елдің энергетикалық қауіпсіздігін қамтамасыз етуге мүмкіндік беретін шешімдердің бірі, деді отандық мамандар. Ғазиза Мұхамеджанова, Айгерім Бегенова, 24 кезет. Орталық Азия елдерінде электр энергиясының тапшылығы артып барады. Әсіресе қыста гидростанциялар тоқтағанда тіптен қиын. Белгілі өзбекстандық саясаттанушы, МАНО зерттеу бастамалары орталығының директоры Бахтиер Эргашев осылай дейді. Бұл мәселені бауырлас елдер бірлесіп шешуге тиіс. Оның алғышарттары да жасалып қойды. Алғашқысы бірлескен су электр станцияларын салу. Тағы маңызды бір қадам атом энергетикасын дамыту. Көрші ел мамандарының осы бағыттағы пікірін Ташкенттегі тілшіміз Рауан Мыңбаев саралап көрді. Осы күні әлемде атом электр станциясын салып жатқан мемлекеттердің көбі жер сілкінісі, цунами және өзге де табиғи апаттар аймағында орналасқаны. Олар ірі су айдындары ғана емес, құрылғы үстінде де ауқымды құрылыс жұмыстарын қолға алды. Түркиядағы Акую станциясы осы сөзімізге дәлел. Былтыр ақпан айында елдің оңтүстік шығыс аймағында жойқын жер сілкінісі болып, қалалар мен үйлер қираған еді. Ал зілзала ошағына жақын маңайдағы жаңа станцияға бұдан еш залал келмеген. Я думаю, что менің ойымша мұның барлығы радиофобия, оның ішінде жасанды әрекеттер де бар. Тиісінше АЭС туралы хабар жоқ тұрғындар соған сене бастайды. Біз барынша атом электр станцияларының қауіпсіздігіне қатысты қатаң талаптар қойылатын түсіндіруіміз қажет. Бахтиер Эргашев атап өткендей, атом электр станциясына үрейлене қарайтындар жасанды радиофобияға сенетіндер. Анығында халық АЭС-тің қазір қатаң постфукусималық талаптар бойынша салынатынын ескере бермейді. Энергетикалық жетіспеушілікке тап болған аймақ үшін бұл ең ұтымды шешім. Атом энергетикасы Орталық Азия елдерін ұзақ жылдар бойы тұрақты қуат көзімен қамтуға мүмкіндік береді. Әрі экономика салаларында жаңа өндіріс орындарының ашылуына сеп болады. Природного газа уже недостаточно. Қазіргі таңда газды жылу электр станцияларында жағып, одан энергия алу мәселесі күрделеніп барады. Өйткені аталған энергия ресурстың басым бөлігі халық пен бизнестің қажеттілігіне бағытталып жатыр. Сондай-ақ әлем елдері жасыл энергетикаға бет бұрып жатқанда көмірді қолдану экологиялық ахуалды одан сайын ушықтыра түсетіні сөзсіз. Әрине, оған әзірге ешкім шектеу қойған жоқ. Дегенмен болашақта қатты отыннан электр энергиясын өндіруге көбі екпін бермейді. Энергетика саласы бойынша сарапшының бұл пікірін Равшан Назаров та құптайды. Саясаттанушы үздіксіз энергия өндіруге қауқарлы атом электр станциясына балама жоқ деп санайды. Ал Қазақстан, Өзбекстан және Түркменстан секілді елдерде судан электр энергиясын өндіру мәселесі күрделі. Күн және жел электр станциялары болса, қажеттілікті толық өтей алмайды. Правительство Казахстана приняло верное решение. Менің ойымша Қазақстан үкіметі өте орынды шешім қабылдады. Яғни көршіміз жалпы халықтық референдум өткізеді. Егер нәтижесі бойынша бұл шешім қолдау тапса, онда Қазақстан Өзбекстанның ізімен АЭС салуға кіріседі деп ойлаймын. Тапшылық арта берсе, Қазақстан көршілес мемлекеттерден, оның ішінде Өзбекстаннан электр энергиясын сатып алуы да мүмкін. Осы орайда мен бауырлас қазақ халқы даналық танытып, ұлт үшін ұтымды шешім қабылдайды деп сенемін. Еске салайық, Өзбекстанда аз қуатты атом электр станциясын салу жөнінде шешім қабылданды. Құрылысы күзде басталуы мүмкін. Рауан Мыңбаев, 24 кезет, Ташкенттен. Алматыда троллейбус аялдамаға соғылып, қоғамдық көлікті күтіп тұрған бір жолаушы жарақат алды. Полиция департаментінің хабарлауынша, Сейфуллин даңғылымен келе жатқан троллейбус жүргізушісі рүлге ие бола алмай қалған. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның мән-жайын анықтауда, ал жарақат алған адам ауруханаға жеткізілді. Қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының хабарлауынша, дәрігерлердің тексерілуінен кейін амбулаториялық ем қабылдауға жіберілген.
Шымкентте көлік жүргізушілеріне мемлекеттік қызмет көрсететін орталықта бірыңғай база жиі істен шығады. Жүргізуші куәлігін алу үшін емтихан тапсыруға келгендер сағаттап кезек күтуге мәжбүр. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына барған мәжіліс депутаты Болатбек Нәжмединұлы қызмет сапасының төмен екенін айтты. Депутат теориялық емтиханнан бөлек тәжірибелік сынақ өткізетін алаңда стандартқа сай келмейді деп есептейді. Айта кетсек, мекеме мамандары күніне 300-дей адамға мемлекеттік қызмет көрсетеді. Биыл 12 мың адам жүргізуші куәлігін алған. Аймақта жұмыс сапармен жүрген депутат бұл проблеманың назардан тыс қалмайтынын айтты. Менің ойымша бұл сәйкес келмейді. На жерде тұрған КамАЗ-дың өзі сыймай тұр. КамАЗ-дың өзінің жағдайы ахау төмен, ахау несі деңгейге, техникалық деңгейге сәйкес келмейді. Оның бүгінгі таңда мен келіп, мынау өзімнің көзбен, былай визуально көргенің өзінде кемшіліктерін анықтап отырмын. Бұл мәселені мен екі министрге де жетсем, жаңа кемшіліктерін жасырып отыр деп осы мәселені көтеремін. Келіспеймін, келсем деп айтпаймын, өйткені ол кісіні халық сайлағаннан кейін ол кісінің сындары барлығы орында. Біздің қазіргі таңда жасап жатқан автодромымыз стандартқа сай жұмыс жасап жатыр. Енді жаңағы комиссияны қабылдайтын не бойынша, оның ішкі істер министрлігінің қызметкерлері, комиссия төрағасы, солар бал береді. Ол жерде біз бал бермейміз. Отандық балмұздақ өндірісі әлемдік нарықты бағындыра бастады. Алматы облысында орналасқан компания өнімі осыған дейін Орталық Азия, Грузия, Монголия, Қытай мен Ресейге экспорттап келген. Биыл оған тағы екі мемлекет қосылды. Енді Қазақстанда шығарған балмұздақты Армения мен Сауд Арабиясында кездестіруге болады. Алдағы 10 жылдықта кәсіпорын өнім көлемін 3 есе арттыруды көздеп отыр. Бұл Алматы облысындағы жалғыз балмұздақ шығаратын кәсіпорын. Алғашында отбасылық цех қана болған. Қазір еліміздегі балмұздақтың тең жартысы осы кәсіпорынның еншісінде. Жыл санап экспорттаушы елдер қатарында артырып келеді. Ол үшін әрине бірінші кезекте өнім көлемін көбейтті. Биыл компания ауқымын кеңейтіп, жаңа желілерді іске қосу үшін 35 миллиард теңге инвестиция құйды. Оның құрылысы аяқталғанда фабрика күніне 350 тонна балмұздақ шығарады. Қазіргі қуаттылығы тәулігіне 150 тонна. Мы все пытаемся делать лучше. Біз барынша сапалы өнім өндіруге күш салып жатырмыз. Қазір бізбен әлемнің ең мықты деген балмұздақ фабрикалар санасады. Мен өзім 30 жылдан астам балмұздақ өндірісінде жұмыс істеп келе жатырмын. Саланы жетік білем. Ең мықты кәсіби мамандарды тарттық. Мұндағыдай технология көп жерде кездесе бермейді. Біздің балмұздақтар балалардың ғана емес, үлкендердің де сүйікті тәттісі. Қазір компанияда балмұздақтың 164 түрі бар. Оған қоса жартылай дайын фабрикаттар мен сүт өнімдерін де ұсынады. Бүгінде 3,5 мың адам жұмыс істейді. Жаңа желілер іске қосылғанда олардың саны 5 мыңға көбейеді. Жұмысшылардың ас-суы, тасымалы түгел қарастырылған. Әлем бойынша 36, ал ЕАЭС бойынша, яғни ЕАЭС бұл Еуропа Азия ынтымақтастығы ұйымындағы мемлекеттердің ішінде біз 6-шы орынға көтерілдік. Яғни бұл дегеніміз көрсеткішті. Осы 2022-ге қарағанда 2023-тің қорытындысы бойында біз көтерілдік. Енді біздің жоспарымыз одан да үлкен, ауқымды. Қазіргі таңда біз жылына біз 23 мың тоннадан астам балмұздақты өндіріп, 10-нан астам мемлекетке экспорттап жатырмыз. Тұрақты өсу мен инновация компанияға өз саласында көшбасшы болуға жол ашты. Мұндай кәсіпорынға мемлекет барынша қолдау білдіріп отыр. Өндірісті жаңғырту, сапаны қадағалау, логистиканы жетілдіру жұмыстары жалғаса береді. Қырлығаш Қайпекова, Кенеже Амраев, 24 кезет, Алматы облысынан. Заман озып, технология дамыған сайын IT мамандары ойлап тапқан құрылғылардың қолданылмайтын саласы кемде кем. Соның бірі жылжымайтын мүлік, тұрғын үй саласындағы технология жетістігі. Мәселен, лондондықтар қазірде баспана сатып алу үшін арнайы құрылғы көмегіне жүгінеді. Тың технологияның ерекшелігі туралы тілшіміз тарқатсын. Шведтің Тоби компаниясы жақында ғана тұрғын үй сатып алу кезінде үйді жылдам таңдауға көмектесетін құрылғы жасап шығарды. Оның көмегімен сатылымдағы үйдің әр бұрышын мұқият тексеруге болады. Қай жерде қандай кемшілік бар, соның бәрін анық көрсетеді. Көзілдірік линзаларында 4 камера және бірнеше жарықтандырғыш бар. Сырттан қараған адам қарапайым мысықтың көзіне ұқсатуы мүмкін. Камераның жадына күрделі математикалық функциялар енгізілген. Автоматты түрде есептеулер арқылы күмәнді тұстарды қызыл түс түсіру арқылы көрсетеді. Компания жүргізген сауалнама бойынша үй сатып алу кезінде тұтынушылардың 38% үйдің салынған жылына, 54% жөндеу жұмысымен жиһаздарға мән беретіні анықталды. Ал көзге аса көрінбейтін қандай да бір ақаулықтарды құрылғы қызыл белгі беру арқылы көрсетеді.
Үй алу 3 жылда көлік ауыстыруымен бірдей емес. Кез келген тұтынушы жайлы жақсы баспанада тұрғысы келеді. Бұл ретте құрылғы сатып алушының өкінбей шешім қабылдауына көмектеседі. Құрылғы әзірге қолданысқа толық енген жоқ. Дегенмен компания өкілдері жайлы қоныс таңдау кезінде қателіктерге ұрынбас үшін таптырмас құрал дейді. Фариза Жанғынаева, Ернар Нысанбай, 24 кз. Ал отандық IT саласының әлеуеті зор. Сандарды сөйлетсек, былтыр еліміз құны 500 миллион доллардан асан IT қызметтерді сыртқа экспорттаған. Бұл бұрын соңды болмаған көрсеткіш. Десе де, тоқмейілісуге ерте. Себебі президент жаңа міндет жүктеді. Ол 2026 жылға дейін экспорт көлемін 1 миллиард долларға жеткізу. Уақытында межеге жете аламыз ба, сарапшылар не дейді? Әріптесіміз тыңдайық. Қазақстандық IT мамандардың жұмысын аттай қалап алатындар бар. Бұған дәлел былтыр өзімізде өндірілген компьютерлік қызмет экспорты 529 миллион доллардан асқан. Бұл жылдағыдан 57%-ға көп. Ақыл оймен табыс тауып жүрген жастың бірі Арман Ерназаров. Ол кез келген компанияға жарамды ерекше бағдарлама ойлап тапты. Оның көмегімен жұмыс беруші қызметкерінің қайда не істеп жүргенін бақылап, тіпті соған сай жалақы да төлей алады. Арманның бұл өнертабысын шетелдіктер де жоғары бағалады. Так как мы начинали в Астане, в Казахстане. Алғашында кішкентай ғана студияда бастадық. Кейін Астана Хаб алаңына келіп, өз жұмысымызды осында жалғастырдық. Біздің бағдарлама қарапайым әрі игеруде қиынға түспейді. Әсіресе бизнес өкілдері тарапынан қызығушылық жоғары болып тұр. Ең бірінші сатып алушымыз Қазақстаннан табылды. Кейін Орталық Азия, Индонезия, Филиппин елдерінің нарығына шыға бастадық. Былтыр экспортталған IT қызметтердің 60%-ы Астана Хаб қатысушыларының еншісінде. Қазір мұнда 1500 компания тіркелген. Олар биылғы 6 айда өз өнімдерін 80-нен астам елге экспорттап үлгерді. Одан 188 миллион доллар шамасында пайда тапқан. Медицина саласында қатысушылардың шешімдері шетелдерде сұраныста, қаржы мекемелерінде де сұраныста бар. Әсіресе жаңағы кредит алатын кездегі скоринг системаларды автоматтандыратын шешімдерге сұраныстар бар. 5,5 жыл бойынша осы бүгінге дейін 1 триллионнан аса табыс болды біздің қатысушыларда. Осы жылы 15-ке жуық стартап қаржы беріледі. Берілетін болады, шешім қабылданды. Олар көбінесе блокчейн, жасанды интеллект. Яғни қазақстандық мамандар ұсынатын IT қызмет ауқымы кеңейіп келеді. Сұраныстың көп болуы сапаның да жоғары екенін аңғартады дейді сарапшылар. Еліміздің бұл саладағы әлеуетін мемлекет басшысы да бағамдаған болатын. Сол себепті үкіметке жаңа міндет жүктеді. Ол 2026 жылға дейін өзімізде өндірілетін IT өнімдердің экспортын 1 миллиард долларға жеткізу. Біз Америка Құрама Штаттарының жеке кәсіпкерімен бірлесіп, Silk Road Innovation Hub деген хабты аштық. Ол жеке Қазақстан, сол жерде Орталық Азия мемлекеттерінде де арналған хаб негізінен. Сонымен қатар біз Сауд Арабиясындағы Эр-Рияд қаласында Аль-Фараби Innovation хабы ашылды. Және Сингапур қаласында Номадик Innovation Hub деген хабтар ашылды. Бұл хабтардың ашылудағы отандық кәсіпкерлерге шетелге өз өнімдерін шығаруға және сол жақта өздерінің орнығуына, өздерінің сатып алушыларын табуға ықпалдасу. Сол жақта қалай бизнес жүргізу керектігін, қалай қажетті нетворкинг табуды, соның бәрін ықпал көмектесіп жәрдемдесу. Білектің күшіне емес, білім мен білікке сенген заманда озық ойлы жастардың қатарын толықтыру да өзекті мәселе. Сондықтан бұл бағытта да іргелі істер қолға алынды. Мәселен, кейінгі 2 жылдың өзінде елімізде 32 IT мектеп ашылған. Назерке Тоқжан, Бағдат Қайыркен, 24 кз. Киелі жерлерді көздің қарашығындай қорғау жауапкершілік қана емес, ұрпақ алдындағы маңызды міндет. Осы мақсатта ел көлемінде тарихи мәдени орындардың экологиялық жай-күйін тексеруге бағытталған акция бастау алды. Арнайы комиссия ел ордаргесіндегі көне бозоқ қорғау аумағында құрылыс жұмыстарымен танысып, экологиялық талаптардың сақталуын тексерді. Бүгінде мұнда ортағасырлық бозоқ қалашығын қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Қорғау аумағында ежелгі дәуірдің кезеңдерін бейнелейтін ашық аспан астындағы музей бой көтереді. Сондай-ақ бозоқты көлінің фаунасы мен флорасын қалпына келтіру шаралары жасалуда.
Болашақта бұл аймақ елорданың туристік бренд нейналат деген жоспар бар. Таза Қазақстан экологиял акция аясындағы шара 15-42 дейін жалғасады. Бір кездерде осы жерде нау бұзық көлінде аққуларды кетіп қалған, үйріктерді кетіп қалған, тіпті мұнарада кәдімгі суырлар болған, соларға дейін кетіп қалды дейді. Қаз осы қорған салып, біз осыны жұмысты бастағалы бері, осы флора мен фауна қайтадан қалпына келе бастады. Таза Қазақстан экологиялық акциясының маңызы да мәнде сол ғой. Осы табиғат аялау. Қанша үлкен құрылыс жүргізсек те, қанша бір осындай үлкен мәдени орталық салсақ та, біз экологиялық нормаларды сақтау керекпіз. Ақтау әуежайына апаратын тас жолдың жиегі қоқыстан тазартылды. Аумақта сенбілік өткізген коммуналдық мекеме жұмысшыларына волонтерлер қол ұшын созды. Маңғыстауға іссапармен немесе демалуға келушілердің назары алдымен әуежай жолына түседі. Тазалығына қарап, туристік өңірге деген пікірі қалыптасады. Сондықтан көпшілікті далаға қоқыс тастамауға шақырамыз дейді еріктілер. Айта кету керек, Таза Қазақстан эконауқан аясында облыс бойынша барлық мектеп ауласы абаттандырылып жатыр. 80-ге жоқ мұғалім осы акцияға өз үлесін қосып жатыр. Тазалық жұмыстары абаттандыру, сонымен қатар көгалдандыру жұмыстарына өз үлестерін қосып, бүгінгі таңда осы мектеп айналасындағы қаншама ағаштар егілді, отырғызылды. Сонымен қатар ертең осы 2024-2025 оқу жылында осы білім ордасы іске қосылғалы отыр. 1200 оқушыға арналған білім ордасы болмақ. Өскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым тек жағымды жаңалықтардың жаршысы лайық.